Ассалаумағалайкүм, қара ормандай қалқым, іргелі елім, армысыздар. Мен сіздер менен менің атымды сатып, маған қастандық істеп отырған бір маңызды шаруаны сіздер менен бөліскім келіп отыр. Мен Қадырұлы Сәметбек, әңгіме былай. 15-ші қаңтар түнде менің мәлім бір. Туыстарым маған бір аудио жібереді. Әрі осы аудионы толық естуімді, бұл іске қалай шатылып жүргенімді сұрайды. Аудио мазмұны көк қайнар учаскелік полотының сессиясы Еркеғали Сағындықұлы менен белгілі Серікжан Біләшұлы ортасындағы диалог сұхбат. Онда былай. Полиция Серікжанның үстінен біреулердің арыз жазған әрі 16 қаңтар сағат 11-де арызданушылар барлығын шақырып, кездесетіндігін айтады. Арызданушылардың есімін оқиды. Жалпы аты, жөні белгісіз 17 адам. Міне қызық. Дәл осы арызданушылардың бірінші кезегінде менің атым оқылады. Яғни, Сәмитбек Қадир, немесе Қадир, дұрыс тапта жазылмаған, осылай менің атым оқылады. Мен мұны естіп, таң қаламын. Себебі, бұл түйеде менің жүгім жоқ еді. Серікжан Біләшұлы деген азаматты танымаймын. Атын естігенім болмаса, бір ретте көрмеппін. Яғни ешқандай қатысым жоқ адам еді. Мен ол кісінің үстінен не үшін арыз жазамын? Бұл бір маған жасалған үлкен қастандық екенін біліп, заңға жүгінуді жөн көріп, немесе осы істің анық қанығына түбегейлі жетуді жөн көріп, 16 қаңтар көк қайнар полиция бөлімшесіне жолдасымыз екеуміз бардық. Яғни Еркеғали Сағындық атты полиция шынында бұл жерде бар болып шықты. Алайда өзі жоқ басқа бір полиция жігіт отыр. Ол меніменен болған мән жайды сұрады. Менің бұл іс жайлы арыз жазбағаным жайлы жазып алып қалды. Әрі телефон нөмірімді және де басқа әдрес нөмірлерімді жазып алып қалды. Сондай-ақ сізбенен аттас және біреулер бар шығар деп ескертті. Алайда менімен мынандай дәрежеде ұйқасатын, немесе менің атымды жамылып жүрген кім екенін мен біле алмай, соныменен үйге қайттық. 17 қаңтар азанда мен ол жерге және бардым. Ол жерде ешкім жоқ болғаннан кейін қайтадан түс ауа мен сол бөлімшеге және бардым. Сол кезде ол жерде бір полиция жігіт отыр екен, және ол мен іздеп жүрген Еркеғали Сағындық болып шықты. Мен өзімнің жай қарапайым жүрген бір адам екенімді, бұл арыздың меніменен ешқандай қатысының жоқ екендігін, яғни басқалар жағынан жасалған қастандық екенін ол жігітке жеткізіп, жекелік нөмірімді көрсеттім. Ал бұл аудионың әлеуметтік желіге ақ қарасы ажыратылмай тұрып, неге тарағанын сұрадым. Ол оны білмейтінін айтты. Осы кезде айтарлық және бір жайыт, аты жөні белгісіз, немесе кісілік кінәшке нөмірі жоқ, арызданушылардың жауапкершілік арқалаған ешкімі жоқ. Екі жақ кездесіп бір шешім болмаған, бұл сұхбат әлеуметтік желіні шулатып, оған көптеген үндер, айқайлар қосылып, негізсіз таралып жүргеніне мен қатты ашындым. Шіркін-ай, ақ пен қарасына жетіп, немесе ортада обалды болып жүрген мен сияқты адамдардың басқалар жағынан қалай бір түсініктеме жасалатындығына көңіл біле отырып, содан кейін барып,
бұл аудио таралса тіпті де жақсы болар еді ау. Бәлкім мәлім біреулердің бір-біріменен өш қасы бар шығар. Ал оныменен менің ешқандай не қатысым бар? Қатысыз біреулерді арандатпай, жігіт болса, өз алдына неге жеке дара бір-бірімен кездеспейді? Неге ортадағы қарапайым жүрген бір халықтарды арандатады? Мен осы жағдайларды полиция жігітке баяндап, одан сол аудиода оқылған есім тізімдіктерін сұрадым. Яғни есім тізімдіктерін көруді, немесе менің атымды жамылып жүрген жаңағы қай-қайдағы біреулерді менімен кездестіруді, онымен кездесуімді талап еттім. Полиция жігіт, жаңағы менің атымды жамылып жүрген әлде біреуге телефон звондағанын, яғни оның телефонды көтергенін және де көк базар жақта тұратынын айтып, түсініксіз бірдемелерді айтып, бой көрсетпей, бой суытып, қашқалақтағанын біліп, немесе келмегеннен кейін бұл азаматтық арыз шағымның жабылғанын, немесе жабылып тасталғанын маған айтты. Және де бұл тізімдіктер тігіліп, жабылып кеткендіктен мен сізге бұл тізімді көрсете алмайтындығын, сіздің алаңсыз жүре беруіңізді, бұл жұмыстың оп-оңай осылай шешім тапқанын маған айтты. Алайда мен қалай алаңсыз жүремін? Менің де белгілі аумағым, туыс, тас, дос, жарандарым, қоғамдық ортадағы өзіндік беделім бұл жерде ойрандалып отыр. Немесе жазықсыз жала жабылып, атым көп деген елдерге таралып кетіп отыр. Мен ол жігітке осылайша азаматтық құқығымның тапталғанын айттым. Әрі аты жөні белгісіз болған менен басқа 16 адамның бұл арызды жалғастырама, ол жағынан менің қатысысыз екенімді, тек бұл түйеде менің жүгімнің жоқ екенін қоғамға жеткізбекшімін. Мен бұл істі осылайша оңай тоқтата қоймаймын. Керек болса Қазақстан сотына арыз беріп, мені жазықсыз қаралаған сол сорлыларды табуға қарай іс көремін. Әрі қатысты заң орындардың бұл іске жай қарамай, қоғамға белгілі үрткі салған арандатушыларды сүрістіруін сұраймын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын айта келіп, осы бір қасиетті мекенде барлықтарыңыздың бай бақытты аман болуларыңызды тілеймін. Барлықтарыңызға рахмет.